Қазақстанда екінші Анталия салынып жатыр. Каспий жағасындағы кешенді жоспардың алғашқысы іске қосылды. Шетелдік инвесторлар ауқымды жобаларды қолға алды. Бүгін елбасы өңірге арнайы барып, Маңғыстаудың туристік әлеуетімен танысты. Бұл бастамасы ғана елбасы екі жыл бұрын жағажай туризмін дамытуға екпін беруді екшеп айтқан еді. Содан бері сең қозғалды. Маңғыстау өңірі перспективті 10 үздік топқа енді. Аз уақытта қарт Каспийдің жағасында көз тартар кешен бой көтерді. Өте тамаша салынған, орналасқан жері де жақсы, қаланың сыртында 10-ның 10 балын қоюға болады. Демалыс орталығы облыс экономикасының қарқынына қарқын қосты. 600 адам еңбекке тартылды, дені жергілікті жұрт. Туризм дамса, қызмет ету саласы да өрістейтін анық. 140 шағын кәсібилер келісім жасасып, ісін жүргізіп отыр. Аумақтың әлеуеті әлі де артады. Шетелдік танымал инвесторлардың күшімен 130 гектар жерді түрлендіру көзделген. 5 жыл ішінде екінші Анталия болады деген батыл жоспар бар. Ақтаудан бастап Қарағай ауданына шейін барлық жер болашақта бірнеше жылдың ішінде туризм аймағына ауысады деген жоспарымыз бар. 2019 жылы бізге 70 есе инвестиция көбейді туризм бағытына. Инвесторларды тартуға қолайлы жағдай қажет ақ. Әйтпесе, әйгілі компаниялар оңайлықпен келмесі хақ. Яғни инфрақұрылымды жақсарту міндеті тұр. Жыл ішінде 17 миллиард теңгеге көлік жолдары мен инженерлік желілер жаңартылды. Сондай-ақ келген турист шомылумен шектелмейді. Теңізден бөлек өңірдің өзіне тән ерекшеліктерін ескеру керек. Маңғыстау ашық аспан астындағы мұражай. Түбек тылсымға толы, ғажайып жерлері жетерлік. Тарихи мәдени 590 ескерткіш бар. Ерекше қорғалатын аумақтар да аз емес. Мың естігеннен бір көрген жақсы, бірақ оған әлі де тиісті жағдай жасалмаған. Ендігі міндет осы туризмді тұншықтырған түйткілдерді шешу. Эко және этнотуризмді түлету қолға алынбақ. Уже отозвались 6 региональных местных инвесторов. Қазір жергілікті 6 инвестор қызығушылық танытып отыр. Бозжыра, Шатқалы мен Сартас бағытына ерекше ден қойылады. Әрине, келген мейманды 10 күн бойы теңіздің жағасында ұстап тұру мүмкін емес. Ол үшін біз Түркия мен Араб елдерінің тәжірибесіне сүйеніп, түрлі бағыттағы демалысқа жағдай жасаймыз. Визит орталықтар ашылады. Шыңдарға квадроцикл мен серуендеу, джип сафари қызметтері жақын уақытта қосылады. Қазақстанның теңіз қақпасына жыл сайын 220 мың турист келеді. Бұл санды еселеп көбейтуге ауқымды жоба мүмкіндік береді. 25-ші жылға қарай жылына 750 мың турист келеді деген жоспар бар. Демек, жаңа жұмыс орындар көптеп ашылады. Біз тек қана қазбалы байлыққа қарап отырмай, осы жағында өндіретін болсақ, біріншіден еліміздің, өзіміздің халқымыз, өзіміздің үйімізде демалатын болады. Ақшасын шетке апарып салмай өзімізге салатын болады. Ең негізгі мәселе, әсіресе мына Маңғыстауда жаңа айтып отырмыз, қанша жұмыс орны жаңада. Бұл қазір өте актуальный жағдай. Сондықтан анау туризмнің ішінде жұмыс істейтін азаматтардың мамандығын жөнінде көңіл бөлу керек. Ал жалпы ел бойынша 1,7 трлн теңге болатын 150 инвест жоба жүзеге асып жатыр. Оның жартысынан көбі аяқталды, жыл аяғына дейін тағы 28-і іске қосылады. Қазақстан Орта Азияның туристік шаңырағына айналуы тиіс. Елбасы осыны ескертті.